Қостанай қаласының орталық алаңына ақшаңқан киіз үй тігіліп, ұлттық киім киген жеткіншектер ән шырқап би биледі. Сондай ақ қыз қуу, аударыспақ тәрізді ұлттық ойындар көрсетілді. Бұл Ыбырай Алтынсарин шығармаларын насихаттауға арналған шаралар. Қостанайдан Дәуренбек Әбдібек әңгімелейді. Мәдени іс-шараны ұйымдастырған ұлы ағартушының атындағы мұражай қызметкерлері. Мақсат Алтынсарин шығармаларын жұртшылыққа кеңінен насихаттау. Театрланған көріністер мен ашық аспан астындағы қойылымдар қалың көпшіліктің қызығушылығын тудырары сөзсіз. Бір қарағанда Ыбырай Алтынсариннің өмір сүрген кезеңіне сол уақытқа бір шолу жасағандай, саяхат жасағандай жұртшылық әсерде болса, біз бақыттымыз. Басты қойылым пошта пәуескесі мен Алтынсариннің қазақ балаларын оқу білімге шақырған хаттарын тарату. Шын мәнінде бұл ағартушының халықты қараңғы түнектен алып шығуға жасаған қадамы, елге көрсеткен бағыт бағдар болатын. Сол себепті Ыбырай туындылары бүгінгі ұрпақ үшін де құнды. Ыбырай атамыздың көп шығармалары жас ұрпақты, балаларды жаңағы шындыққа, еңбексүйгіштікке, сырты жылтыраған нәрсеге көп қызықпауға, жаңағы білімге шақырады. Ыбырай Алтынсариннің қазақтың әдет ғұрпы жайлы екі бірдей көлемді очерк жазып қалдырғаны мәлім. Соның негізінде бүгін жиылған көпшілікке қыз қуу, аударыспақ ойындар көрсетілді. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.